Электрониканың жыл сайын өтетін МВЦ көрмесі биыл 25-ші ақпанда басталып, 28-інде аяқталды. Барселонадағы жиында көп жаңалық көрсетілді. Соның ішіндегі ең маңыздысын және сондай-ақ басқа да қызықты жаңалықтарды біз бүгін айтамыз. Қазмаркет кезе тарнасында тек бүгін ньюс айдары. Телефонға жады көпті кетпейді дейді. Бірақ мен жаңадан шыққан Galaxy S10 смартфонның 1 терабайттық жадын толтырып тастайтын адам табылатынына сенбейм. Жады жетпейді деп сонша ашуланатындай оның ішінде не сақтауға болады сонда? Ал егер флагманды смартфонды қалтаңыз көтермесе, 1 терабайттық жады картасын сатып алсаңыз болады. Иә, достар, 1 терабайт. МВЦ 2019-да SanDisk компаниясы өзінің осындай өнімін көпшілікке ұсынды. Достар, 1 терабайттық microSD жады картасы. Бұл вау дейтін жағдай шынымен де. Бағасы бір смартфонның құны $149. Теңгемен есептегенде 169 мың теңге. Оны осы көктемде сәуір айында сатып алуға болады. Сөзсіз бұл видеографтар мен блогерлер үшін таптырмас көмекші құрал. Ал мен шынымды айтсам, бұндай жады картасын сатып алғанша жаңа ортанғол смартфон сатып алар едім. Достар, Қазмаркет кейзі тарнасының көрермендері, сіздер не ойлайсыздар осы жайлы, пікірге жазыңыздар. Energizer компаниясы МВЦ 2019 көрмесінде Energizer Power Max P18K Pop смартфонын көрсетті. Атығандай қиын еді. Бұл құбыжықтың басқалардан ерекшелігі не дейсіздер ғой? Оның ерекшелігі бар. Аккумуляторы 18 000 миллиампер. Иә, достар. Шалыс естіген жоқсыздар. 18 000 миллиампер. Сұрапыл ма? Сұрапыл. Сыртқы келбеті де ерекше. Көлемді батареясы болғандықтан оның қалыңдығы 18 миллиметр. Нағыз кірпіш. Ұрыларды басынан ұрып талдыруға болады. Корпусы металл мен шыныдан жасалған. Дисплейі 6.2 дюйм Full HD. Бір қызығы 3.5 мм-лік джек аудио жалғағышты салмапты. Бәлкім 18 мм-лік қалыңдыққа сыймай қалған шығар. Корпусы металл мен шыныдан жасалған. Артында 3 модульді камерасы бар, 12+5+2 мегапиксель. Фронталды камерасы 16+2 мегапиксель. Ол төбесінен шығады бір қызығы. Және де бұның оперативті жүйесі 6.128 гигабайт. Сондай-ақ тағы да 128 гигабайтты microSD картасын қосу арқылы кеңейтуге болады. Енді ең қызығы, бұл алыптың батареясы тоқтамай музыка тыңдасаңыз 4 күнге, тоқтамай видео көрсеңіз 2 күнге, ал ешкім қолданбаса 50 күнге дейін жетеді. Міне көрсеткіш. Оның 18 ваттық жылдам қуаттау жүйесі бар, бірақ бұл құбыжыққа ол аздық етеді. Негізінде 50 ваттық қып жасау керек еді. Сатылымға жазда шығады, Еуропадағы бағасы $600. Қазақстан нарығына келе ме, жоқ па, ол жағы әлі белгісіз. Мұндай смартфон кімге керек? Менің ойымша алыс жолға шығатын саяхатшыларға. Бір қызығы, судан қорғау жүйесі жоқ. Біздің қыстау мен жайлауда айлап, мал бағатын шопан аталарымызға алып беретін ақ телефон екен. 5 камералы Nokia 9 Pure View смартфоны жарыққа шықты. Экраны палет дисплейлі 5.99 дюйм. Түсі көк, шамасы бірақ қана нұсқада, ал жоғары жағында балалық шақты еске түсіретін Nokia деген жазуы бар. Экранға саусақ ізі сканерін орнатқан екен. Қызықтың бәрі артында. Мұнда 5 камерасы бар, жарқылдақта осында, сонда Expo өлшеуіш барлығы 7 нүкте. Процессоры Qualcomm Snapdragon 845. 6.128 гигабайттық бір ғана нұсқасы бар, жад картасын қосуға мүмкіндік жоқ. Батареясы аса керемет емес, 3320 миллиампер. Судан қуаттау жүйесі бар, NFC бар, және де тез қуаттайтын жүйе де бар.
жалаңаш Android 9 пайда жұмыс істейді, 5 камерасында да 12 мегапиксель. Ал фронталды камерасы 20 мегапиксель. Бірақ бұл әлі толық дайын болмаған смартфон. Сатылымға шамамен жазда шығат, ақыштағы бағасы $699. Ұлттық валютамызбен есептегенде 264 мың тенге. Сонымен бұл 5 камера Nokia-ға 5 есе тез дамуға септігін тигізет деп сенейік. Әйтпесе олар 3 сим-карталы смартфонда шығарудан тайынбайтын сияқты. Сымбатты сыртқы келбет, жақсы өнімділік, керемет дыбыс және қол жетімді баға. Басқа не керек? Samsung Unpacked шарасында S10-нан бөлек сымсыз Galaxy Buds құлақ қаптарын көпшілікке сұнды. Құлақ қаптар кішірейтілген, бірақ ұзақ жұмыс істейді. Олардың әрғайсына 58 миллиамперлі батареялар орнатылған, музыка тыңдасаңыз 6 сағатқа жетеді, бұл AirPods-тан 1 сағатқа артық. Сөйлесу режимінде 5 сағат жұмыс істей алады. Сатылымға сәуір айында шығат, бағасы 57 мың теңге. Samsung компаниясы Galaxy санатының жаңа 10 жылдығын революциялық смартфонды таныстырумен бастауды жөн көрді. Бұл Galaxy Fold. Бұл елетін смартфон. Жабық күйіндегі дисплейі 4.6, ал жазылған күйі 7.3. Samsung компаниясы мұндай экранға Infinity Flex деген атау берген. Ашылып жабылатын жері қандайда бір композитті материалмен қорғалған. Fold-қа арнап арнайы елгіш құрал ойлап тапты. Ол смартфонды максималды түрде табиғи ашып жабуға көмектеседі. Темірі Exynos. 12 гигабайт жедел жады, 512 гигабайт тұрақты жады бар. Сонымен қатар оның 6 камерасы бар, бірақ олар жайлы ақпарат әлі мүлдем аз. 2 батареясының сыйымдылығы 4380 мА. 4 түсті нұсқада. Samsung Galaxy Fold 26 сәуірден бастап сатылымға шығады. Оның бағасы $1980. Теңгемен есептегенде 746 мың теңге. Сұмдық қой мынау, сұмдық. Бағаны қайда жеткізейін дедіңдер, айғама? Иілетін смартфон планшеттер көпшіліктің қызығушылығын тудырып жатыр. MWC 2019-да Huawei компаниясы өзінің Huawei Mate X иілетін смартфонын көрсетті. Kirin 980 процессорінде жұмыс істейді, және де 5G интернет желісін ұстайды. 2 аккумуляторының жалпы сыйымдылығы 4500 мА. Сонымен қатар 55 ваттық тез қуаттау жүйесі бар. Егер сіз $1980 Galaxy Fold-ты қымбат десеңіз, қателесесіз. Huawei компаниясы Mate X-ке $2600 сұрап отыр. Теңгемен 981 мың теңге. Неге сонша қымбат? Белгісіз. Қашан сатылымға шығатыны ол да белгісіз. Шамамен жазға таман. Достар, бүгін біз сіздерге технология әлеміндегі соңғы жаңалықтары топтамасын ұсынуға тырыстық. Қазмаркет кейзі тарнасына жазылыңыздар, лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар, бүгінгі хабар туралы пікір білдіріңіздер. Барлықтарыңызға амандық, саулық.